қостанай облысының жангелдин ауданында қазір жағдай қиын өңірге апаратын жалғыз жолды су басып қатынас тоқтады бірнеше елді мекенге су кірген арқалық торғай тас жолының осы жаркөл ауылындағы тұсын үш жерден су басты су ең көп келген аумақ шамамен 300 метрдей болады тағы бірнеше жерде су жолдың кемеріне толып тұр қазір мұнда жол жабылды әйтсе де ауданға арнайы техникамен көмек жөнелтіліп жатыр олардың жалпы төтенше жағдай жарияланған облыстағы үш өңірден екі жүзге жуық адам эвакуацияланған аудан аумағында жетелді мекенмен қатынас жоқ электр қуаты аудан орталығына кеше ғана берілді бүгін өңірдегі 22 ауылдың 12-сіне жарық қосылды деген ресми ақпарат жетті